Мұрат Өскінбаев атындағы Маңғыстау облыстық филармониясында қобызшылар тобының тұсаукесер концерті өтті. Алғаш рет құрылған топтың мақсаты қазақ композиторларының, оған қоса әлем өнерпаздарының мұрасын насихаттап болашаққа жеткізу. Ансамбль құрамында 4 өнерпаз бар. Олар Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының түлегі, халықаралық конкурстардың лауреаты Гүлжан Қарабалаева, Шабыт Қазақ ұлттық университетінің түлегі, халықаралық конкурстардың лауреаты Ұлмекен Шодырова, Түркістан облысындағы Сырдария университетінің түлегі, халықаралық конкурстардың лауреаты Ақмарал Мотыева және топтың жетекшісі Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының түлегі халықаралық конкурстардың лауреаты Мөлдір Меңділді. Жиналғандар өткен жылы оқуларын тәмамдап, биыл Маңғыстауда қобызшылар тобын құрған жас өнерпаздардың өнерін тамашалап, сәттілік тіледі. Президентіміз жастарды қолдау балалар жылы деп осындай жастардан біз былтыр Ақшағыл этнофольклорлық ансамблі ашсақ, биыл қобызшылардан қобызшылар тобын ашып биыл осындай алғашқы концертін өткізейін деп жатырмыз. Мен ойлаймын, осы біздің маңғыстаулықтардан, осы біздің қазақстандықтардың ойынан шығады деп. Болашақта да бұлар енді репертуарын кеңейтіп, әрқашанда осы қобыз аспабын, мына қобыз аспабымен біздің маңғыстаудың ән күйін қандай нәтижеде ойнауға болатынын насихаттайды. Осындай көптеген іс-шараларға қатысып, осындай көркейе береді деп ойлаймын.